Че там? О, че там? Енді не істейсің? Не тігесің? Қашын тігесің ба? Жоқ қой бәрі. Неғылса, бауырым, біз ақшалай да, адамдай да ала береміз. Давай, қатын қызық болсын. Қатыным жоқ, бар болса да картаға тігіп жібереді, намыссыз емес шығар. Мен бір тіксем, осы бауырым тігемін Еромжанды. Еромжан, картаға тігілуге қалай қарайсың? Е, сен қуасың ба, мынасам? Мен картаны тігіп жібермейтін шығарсың. Ой, неғып сонша паника боласың деді, важный адамсың ғой. Е, мен жұмыстарым бар ғой, менен сұрамайсың ба сен? Ой, айбала, сен қандай жұмысың бар? Қол удай бос қой сен. Қазақстанда қол үш адам бар ғой: біріншісі Сампо, екіншісі Гугуша, үшіншісі сен ғой. Қайда бар, Тик Токта отырып, стримде отырып ақша табады, сенде ол да жоқ. Че там? Қараңызшы, давай. Иә. Мынаған ойнаймыз да? Иә. Давай. Қалай негізі, жұмысқа қалайсың, қара жұмысқа? Стяжка құймаймын, сразу айтайын. Ауыр, ауыр жұмыс істей алмаймын. Черновой. Кальян, валя дайындай береді. А, кальян.